Live life golden. Yeah, we're golden. Baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Кока Геймер арнасы. Мен бүгін, бүкіл шындықты айтатын боламын, достар. Мысалы, қараңыздаршы, мына дрифт Мерседес 55-те, достар, маған типа бүйтіп жазған, екі дизлайк болды, достар. Live life golden. Өшіп кетейік. Yeah, we're golden. Осы жерде, так, так, фу, короче, жай ғана романтика деген кім еді, достар? Мен вообще танымадым. Короче, фу, ұнамайды деп жазып, сосын мен каналына кіре салдым, не екенін да білу үшін. Одан кейін, короче, көмек керек, видеоны қара, Кока Геймер деп салыпты. Қараңыздаршы, достар, не деп жазған, қараңыздаршы. Ё-моё! Құрметті көрермендер, ассалаумағалейкум! Сіздерден өтініш, Кока Геймер арнасына жалып тастайық деп айтып тұр, достар. Мен вообще түсінбедім, достар, неге вообще жалғым келіп кетті бар ғой, достар, мына көргенде. Так, комментарияға фу, ұнамайды деп жазып кетейік, өтінемін депті. Сосын себебі ол кидок алдайды сіздерді деп жазыпты, достар. Соңғы сөз: тапсырманы орындағандар болса, от души, бұл өмірде кидоктарға жер жоқ деп, достар. Көрейік. Ал амандықта жүздескенше, достар. Ол кім, достар? Вообще мен жүрегіме тиіп кетті, достар, мынау айтқан сөзі бар ғой кәдімгідей. Достар, шынымды айтайын, жүрегіме тиіп кетті, достар. Мынау не екенін білмеймін кәдімгідей. Бірінші рет емес, достар, бұл кәдімгідей бар ғой. Мен өзім дамып келе жатырмын да, ешкімнен көмек сұрамай, ешкімді, достар, осыған дейін қадаған жоқпын. Ораза айы ғой, достар, өзім де ораза ұстап жүрмін. Өтірік айтқан жоқпын, достар, ешкімді алдаған да жоқпын. Сіздер үшін, міне, мен видео салып жатырмын кәдімгідей, достар. Кәдімгідей мынандай дрифт түсірдім, кәдімгідей клип түсіріп жатырмын, достар. Ол кім екен да өйтіп мен артымнан жамандайтын? Мысалы, сіздерге біреу келіп, сіздерге өл десе, өле саласыздар ма? Или сені мынандай мынандай адам жамандап жатыр, сен кидок деп айтты десе, сене саласыздар ма сразу, егер көздеріңіз жеткізбей? Мен, мысалы, ондай айтатын адамдар болса, тыныш, мен әбден көзімді жеткізіп алып, ответ беремін да оған. Өтірік па, шын ба, оның бәрін біліп аламын. Ол, достар, өзінің атын да жазбайды. Мен одан атын сұрасам да, атын айтпайды, достар. Кәдімгідей атакаға шығып отыр, достар, маған. Ол кім екен, достар, мен білмедім. Ондай сен осы видеоны көріп отырсаң, кімсің, комментарийға жазып кет. Өзіміз личкаға да сөйлесейік. Сондай видеоларға қосып керек емес ондай нәрселер. Мен өзім көтеріліп келе жатырмын да, сендер келесіңдер, маған жалып жасасыңдар. Қалай ол вообще честно болмай кетеді ғой. Сондықтан сен осы видеоның астына комментарийға номеріңді белгілеп кет, өзім жазамын, или ВК-ңды қалдыр, сөйлесеміз сол жерде. Иә, достар, осындай кидоктарға жол жоқ деп жазып кетіп жатыр мына бала. Жол жоқ, өмір Иә, жоқ. достар, мен бұл баланың кім екенін анықтап алдым. Бұл Қуаныш деген баланың уже бұрынғы досы екен. Қойшы, кім? Аты Линбро деген, Линбро. бұрынғы досы. Айдар ғой да, Айдар. Ей, Айдар. достар, Линбро. Мен оған, достар, Міне, түк істеген жоқпын. ақпарат Көрсетіп дегенге жіберейін. кірдім. WhatsApp. Ақпарат дегенге кір, Қуаныш, сол кезде «Салам, бро, сенімен Линбро» деп тұр. Осы жерден байқап алдым мен оны, Линбро екенін білдім. Қазір, достар, сіздерге дәлелдеп беретін боламын. Ол WhatsApp деп, мен оны вообще қадаған да жоқпын, достар, вообще. Ал, достар, міне, мен енді Айдарды уже біз ұстап алдық десек те болады. Қарашы, қараңыздаршы, достар, міне, Кука деді ау, родной дедім. Типа мен оны ұстап алу үшін родной деп, типа басын айналдырып жатырмын да, достар. Сен превью қандай программамен жасайсың, комппен дедім, достар, айтпай отырмын әдейі. Ема, нервім ұстап отыр дедім. Ка видео күтші дедім. Қандай енді, неге, кстати, дейді да, бірдеме дейді, короче. Сосын мына фотоны жіберді. Мынаны қарашиш, нені дедім мен оны. Потом, достар, сонда қараңыздаршы, достар, 200 адам ғой, достар, көрдіңіздер. Мен вообще кидал емеспін, достар. Өйтіп артық сөз нетпей ақ қойыңыздар, достар, кидал емеспін. Еще мына жақта қараңыздаршы, Еркебұлан, нені өше тұршы, короче. Е, өшірші, мане, өшір, өшірмей, өшірмей. Короче, мына шетте, достар, мен вайфайымның скорость жетпей қойды, достар. Мынаны қараңыздаршы, мында жасыл болып тұр, сонда да вайфайым скорость жетпей қойды, короче, нені ашуға. Мынаның өзін әрез ашып отыр, достар, аша алмай қойдым. Сосын мына жердегі видеоны да алып тастадым, достар, сіздерге видео түсіру үшін. Жоқ, ей, так, сіздерге екі үш голосовой тыңдатып жіберейін дедім. Короче, салам, Кука, қалайсың? Кино түсіреді дейді ғой майннан дедім. Иә дедім. Мықты дейді. Иә дедім, достар. Одан кейін Кука, МТ IP берші деді. Алло, алло, алло деді. Мен ол кезде бір жаққа қарай баратқанмын. Мен МТ ойнап жүрген жоқпын. Достар, ол кезде көп ойнап жүрмегенмін. Сосын, шынымды айтсам, біздің кейбіреу балаларда, короче, жақтырмады оны. Содан кейін Welcome to мен анау Perfect те ғана ойнаймын ғой. Бірақ анау видеоны 2-3 күн бұрын түсіріп тастағанмын мен негізінде. Достар, мен видеоны, мысалы, 4-5 күн алдын ала, бір күнде байланбай видео түсіріп тастаймын, достар. Өздеріңіз кейбіреу видеодан байқаған шығарсыздар. И одан кейін оны асықпай сала беремін, достар, оны. Уже 3-4 күн бұрын ба, сондай. Сол енді салып отырмын соны. Короче, Ол кезде, достар, мен еще біз басқа жаққа қарай кетіп бара жатқанмын жаяу. Анау Perfect пен Welcome to да ғана болды. МТ бүгін бір ақ рет кірдім МТ-ға. Сөйтіп, бұрындағыдай көп ойнамаймын. Сен қай серверді сұрап отырсың? Орысты ма или Так. Бә, білмеймін, көп ойнайтын сервер дейсің ба? Көп ойнайтын сервер менде. Достар, көрдіңіздер, артық нәрсе айтқан Бәрін жоқ. бірдей ойнаймын, шынымды айтсам. Welcome to мен Perfectке. Сен, саған біреу типа бүйтіп айтып отыр ма? IP-ні сұрап берші деген сияқты біреу айтып отқан жоқ. Сосын: «Жоқ, ей, қақтағы сендермен ойнайын деген ғой», — деді. Майнкрафт скачать Деген етпей ақ қой. Керек емес Майнкрафт. Короче, керек емес. Да, керек емес дедім, достар. Артық нәрсе мен оны лақтырып та кеткен жоқпын, достар, түк те Кішкентай істеген болып жоқпын. тұрсың ғой. Мен кішкене айттым мен оған, типа, оны да басында киноға алайын дедім. Бірақ, достар, оны, шынымды айтсам, сөз тыңдамайды да, достар, көбінесе типа бұзып жіберіп көп нәрсені. Еще, достар, 2011 или 2010 ба, сондай, достар. Е, байқамай кетіп қалды, байқамай. Байқамай кетіп қалды дедім. Е. Одан кейін жаңа бүйтіп алды, достар, 200 адам, қараңыздаршы, міне, көмек керек, қарасайшы мынаны дейді. 200 рахмет дейік или қалай 200 адамсың деп жазайын. Қалай 200-ді адамсың? Мә, достар, блин, бармайды енді. Бір сағат күтеміз енді осыны, достар. Сені сондай, так, сені сондай деп ойламап, так, ойламаппын да, достар. Вайфайым скорость слабый енді, ренжімеңіздер. Бір сағат мен жазайын десем, скорость слабый, достар, вайфайымның. Бірақ аллаға шүкір, бұрынғыдан, бұрынғы түрінен жақсы. Бұрында вообще слабый болатын, достар. Мә, мына сообщениям енді барды ғой. Ә, достар, ё-моё, қандай, қандай, ё, Лимброн сондай деп ойламаппын негізінде. Е, қараңыздаршы, Айдар братишка дедім, Лимбро деп жазып қойдым, братишка деп өзім ыстық тартып жазып қойдым да, достар. Оны сөйтіп жазады деп те ойламаппын мен. Еркебұлан басында білді ғой, достар, оны кидал екенін ше. Иә, лолин. Иә, достар, мен еще бір клип дайындап қойдым тағы да, Жигулидің ше. Мынау ауылбай бары, тағы да бір ауылбайды да уже дайындап қойдық, достар. Оны монтаждадым, достар, еще соны салу салдым, біреусін салып жатыр едім, достар. Өзі екі арест болды. Соны мынаған ответ беремін деп өшіріп тастадым, достар. Вайфайдың скорость сала береді. Түсінбедім, сен ғой шығарған деді. Түсінбедім деді, сен ғой шығарған, лақтырдым ба сені, братиш? Үндемейді, достар. Алло, Қуаныш. Не Қуаныш. дейді ол, не дейді? Бүйтіп жаздым, салам дедім, қалайсың, Линбро дедім, аман деді. Линбро дедім, Куканы алдаймын деп ойлама дедім. Потом? Содан кейін екі сұрау белгісін қойды да, мә, не болды, не болды, алло деді. Енді алдап жасайын. Мә, не қыл деді. Анау видеоны шығарған сенсің ғой, мойындасайшы. Анау Рамаз, ораза айы ғой десейші. Е, сен, Кука, еще, короче, бірдеме деп айта бер. Көмек керек дейді да, достар, көмек керек деп қойған ғой еще. Е, мә, мен ойламаппын, достар, оны вообще. Қазір мен оның видеосының несіне, қалай, өзіне лақтырамын қазір ссылкасын. Елден бұрын өйтіп қадап кетеді деп вообще ойламадым. Мен оны қадаған жоқпын, ол мені қадап кетіп жатыр ғой мына негізінде. Ай. Ал, достар, типа, осындай болып жатыр енді. Лимбро, достар, ол менің Айдар братишка деп сақтағым, Айдар деген бала. Так, Айдар братишка. Достар, енді типа осындай болды енді бүгінгі видеом. Шынымды айтсам, мен вообще көңілім болып кетті. Так, міне, осылай болды. «Жоқ, брат, мен емес», — дейді. Достар, осы көрініп тұр ғой бүкіл жерден ше. О, достар, кішкене вайфайым скорость жақсарған сияқты. Мынау сообщенияларым тез ұрады. О, «Шын айтамын», — дейді. Алла көріп тұр. Достар, осы мен осы ютубқа көтерілгенімде, мен ең бірінші рет Ансар деген бала болатын. Достар, Ансар деген бала, типа, ол видео түсірді. Одан кейін оған мен де видео ашқым келді, қазақ ютубын мен де дамытқым келді. Достар, одан кейін мен де канал ашпақ болдым. Сөйтіп канал аштым. Достар, канал аштым, мен де желаниям ашылды, ол сияқты мен де түсіргім келді. Басында бар, бәріміз жақсы араласып жүрдік Ансар екеуміз. Сосын Еркош деген сол сервердің создателі болатын, екеуі ұрысып қалды. Мен екеуінің ортасында тұрдым да. Одан кейін, короче, мен сол Еркош деген бала маған Ансарды жамандады. Сөйтсем, мен оған сеніп қалдым. Достар, сендім. Одан кейін уақыт өте келе Еркош кидал екенін түсіндім. Ансар емес, Еркош екен да. Достар, ол Ансарға Ансар туралы маған біраз сөз айтты, сөздер айтты ғой, достар, маған. И мен одан кейін онымен араласпай кеттім. Уақыт өте келе Лимбро шықты. Достар, мені, мен өзім туған роднойым десем де болады. Достар, бұны келеді да, маған осылайынан видео шығарып отыр. Достар, ол енді вообще, ё-моё, түсінбейсің ғой мынандай нәрсені. Лимброға жазып кетіңіздер. Достар, Лимброға, короче, үш дизлайк болды. Достар, ана видеоны көрген вообще ноль дизлайк болған. Так, қазір көрсетіп жіберейін. Қайда кетіп қалды ана? Фу, Кука Геймер деп қойып алған еще, достар, атын. Блин, мынаны қара. Міне, міне, достар, осы көрдіңіздер. Лимбро, 11 просмотр, 5 сағат бұрын шыққан. Короче, осы комментариясына жазып кетіңіздер. Достар, ол Кука Геймерді алдадың сен деп. Мен, достар, оны вообще қадамадым да. Достар, кішкене вайфай жақсылап тұр. Достар, қуанып тұрмын оған да. Қазір енді тез тез видеоны салып алатын боламын. Міне, достар, «Істедім, брат», — деп жатыр. «Мен тыныш жүрген адам или дамып келе жатқан көре алмайсың ба?» — дедім. «Адамның үстінен өтірік жалып жасама, күнәға батасың, өз жолыңмен жүр». «Мен де», — дедім, «мен де жүремін», — дедім да. Қуаныш, Қуаныш, қысқасы, мен оған видео жаздым да. Қалай? Мен оған: «Аллах деші, Алла, ораза айында өтірік айтуға болмайды, сен мойындама, нені сен ғой ютубқа салған», — деп едім. Е, ораза айында өтірік айтуға болмайды, білемін. Көріп тұрсың ба, айта алмайды. Мен бағана «Аллах деші». Ема, достар, көрдіңіздер. Достар, Алла Тағаланың, біз ешкімді алдамаймыз. Достар, өзім Осы жерде көзі күйдік болып отыр. Мына Қуаныштың каналын или өзі жапқысы келеді, или Достар, мен ол көре алмайды адамдарды. Біз енді, мен оны киноға алмай қойдым. Достар, оны біз енді Е, достар, мынаның, балдар, мынаны қараңыздар. Достар, Мынау Алланы ойыншық қылып отыр, Алла, Құранды. Достар, көре алмайды да. Достар, біздің кино шығарғанымыз көре алмай отыр. Егер, Лимбро, егер бұны көретін болса, көріп отырған болсаң, айтайық, артық Міне, әңгіме міне, керек несі емес. бар менде. Давай, маған скриншот жібере сал, келесі видеода көрсететін боламын. Артық әңгімен керек емес, мойында. Бұндай видеоларыңды енді өшір. Біз саған жамандық ойлап, біз ше бір нәрсе де істемедік, өз күшімізбен дамып келе жатырмыз бәріміз. Егер біздің арамызға сен сол кезде қосылғың келсе, сол кезде айтпадың ба: «Мен сендермен қосылғым келеді, мен де алшы», — деп? Мен айттым, «Сен кішкене сөз түсінбейсің» деген сияқты айттым. Достар, енді оны артық нәрсе айтқан жоқпын. Мен сенімен типа араласпаймын деген әңгімелер айтқан жоқпын. Вообще өздеріңіз голосовойды тыңдадыңыздар ғой. Ал енді видео, оның каналына кіріп, жазып, «Сен Кока Геймер кидал емес» деп жазып кетіңіздерші. Достар, мен әйтпесе мына жақта, достар, вообще жынданып кете жаздадым, шынымды айтсам. Ал енді сіздермен бірге болған мен, Кока Геймер, және де Ерка Геймер. Давайте.